Ең үздік, ең осық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін тамаққа тапсырыс беріп, файлды қалпына келтіреміз. Қалпына келтіру оңай. Microsoft өкілдері жоғалған және жойылған файлды тауып беретін бағдарлама жасады. Роботтандырылған курьер пандемия кезінде жеткізу қызметінің қарқын артты. Жоғалмайды және жойылмайды. Енді Windows операциялық жүйесінде файлды қайта қалпына келтіретін мүмкіндік бар. Microsoft корпорациясы істен шыққан дисктерден мәліметтерді алуға болатын бағдарлама ойлап тапты. Қажетті мәліметтерді қалпына келтіру үшін Microsoft Store дүкенінен Windows File Recovery бағдарламасын жүктеп алу керек. Ол кез келген дискпен жұмыс істейді. Флеш жады қатты диск болсын. NTFS, FAT, EXFAT және RFS файл жүйелеріндегі деректерді қалпына келтіретін мүмкіндік бар. Facebook өкілдері VR көзілдірігінің жаңа үлгісін ұсынды. Ол жайлы мәлімет аз, бірақ көлемі көпшіліктің көңілінен шықты. Кішкентай болғандықтан оны киіп жүруде ыңғайлы. Көзілдірік көз тартады. Facebook гарнитура дисплейінің қалыңдығы небәрі 8.9 мм. Бұл смартфонның қалыңдығындай ғана. Әзірге бұл жалғызданады. Facebook-тың голографиялық оптика және виртуалды шынайылық зерттеу бөлімшесінің өкілдері Эндрю Маймон және Джунрин Ванг линза жеңіл әрі ыңғайлы болу үшін жаңа дизайн ойлап тапты. VR көзілдіріктің шынылары қалың әрі ауыр болып келеді. Facebook линзалары өте жұқа жапсырмаға ұқсаған. Голографиялық оптика шынадан жасалған басқа объектив сияқты жарықты басады. Бірақ VR гарнитураға жақсы фокуста қажет. Голографиялық оптиканың өзі аздық етеді. Facebook инженерлері ұсынған технология негізінен осы мақсатта жасалған. Әрине, бұл әлі үлкен жұмыстың тек басы ғана. Сондықтан да бұл көзілдіріктің жақын арада шығу әлі екіталай. Бір қатар кемшіліктері жойылып, өнім әлі де жетілдіріле түседі деген сенім бар. Бірнеше жыл бұрын бұл жаңалыққа қиял ғажайып ретінде қарайтын едік, ал қазіргі кезде робот арқылы қызмет көрсетумен ешкімді таңғалдыра алмайсыз. Британ қалаларында жоба сәтті жүзеге асырылуда. Оның тез енуіне коронавирус әсер етті. Starship Technologies компаниясы Milton Keynes қаласында тауарларды осындай құлтемірлер арқылы жеткізу жұмысымен айналысады. Клиенттердің саны 2 есе өскен айтылады. Доңғалақты жәшік қала көшелерімен жүреді. Әзірге халық оларға таңырқай қарайды. Осы құралдар арқылы Milton Keynes тұрғындары дүкеннен азық түлік алдырады. Бұл америкалық компания Skype-тің 2 құрылтайшысының өнімі. Биыл олар ақштың астанасы Вашингтонды қоса есептегенде тағы 6 қалада бөлімшелерін ашты. Қала тұрғындары үйден шықпай керекті тауарға тапсырыс бере алады. Ол үшін тұтынушы телефондағы қосымша арқылы қажетті затты немесе тамақты таңдауы тиіс. Боттың жүріп келе жатқан жерін көре алады. Үйге келген соң жәшікті ашып, ішіндегі затты алып шығу керек. Компания өкілдерінің айтуынша, пандемия жағдайында бұндай қызметке сұраныс күннен күнге артып келеді. Кейде достарым көрсеткен видеоға қарап, не деген керемет деп таңғалам. Пандемия аяқталғаннан кейін құлтемірдің қызметіне деген сұраныстың қандай болатын әлі белгісіз, бірақ компания жұмысы осымен тоқтамайтыны рас. Қазіргі уақытта құлтемір арқылы жеткізу жұмыс артып келеді. Тапсырыс беретін адамдар саны да күннен күнге көбеюде. Әзірге осы, бұл хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.